14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Туризм, туған еліңді өзгелерге таныстыру, қыруар табыстың қайнар көзі. Ол бүкіл әлемдік экономикада басты рөл атқарады. Мұны білген дамыған мемлекеттер бұл мәселені баяғыда жолға қойған. Ассаламу алейкум, көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Біз қазір Түркістанға қарай жолға шығып барамыз. Бағытымыз Сырдария Түркістан мемлекеттік табиғи паркі. Ендіше бізбен бірге болыңыздар. Міне, бір шама жолды артқа тастап, Сырдария Түркістан табиғи паркіне де келіп жеттік. Саябақ қарт қаратаудың боралдай жоталары мен Сырдария арыс өзендерінің алқаптарында орналасқан. Ендеше парктің ішіне еніп, жұмысымен танысайық. Ерекше қорғалатын аумаққа бізбен бірге саяхат жасаңыз. Оңтүстікте заманауи үлгідегі демалыс аймақтарынан бөлек, әлі де қалпынан айнымаған табиғи парктер көп. Солардың бірі Сырдария Түркістан өңірлік табиғи саябағы. Мемлекет тарапынан қорғауға алынған аумақ облысымыздың басты байлығы саналады. Парк 2012 жылы Арыс, Боралдай, Түркістан орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мекемелерді қосу арқылы құрылған. Жалпы жер көлемі 119978 гектар. Соның ішінде Түркістан филиалы 23822 гектар аумақты алып жатыр. Үкіметтің қаулысымен 2014 жылы 20 наурыз күні наурыздағы 247 қаулысымен орман қоры ерекше қорғалатын табиғи аумақ санатына ауыстырылып, және облыс әкімінің 2014 жылғы 251 қаулысымен ерекше қорғалатын табиғи санатқа жатқызылды. Сол бойынша қазір ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда мемлекеттік инспекторлар қарау аймағы неге бойынша норматив, бекітілген норматив бойынша қарауылдауда. Өңірлік саябақтың негізгі міндеттері жабайы жануарлар мен құстар дүниесін қорғау, олардың азық қорын және құстардың ұя салуына жайлы жағдай жасау. Біз 2015 жылдан бастап жануарларды саны көбейту үшін біз парк болып құрылғаннан кейін өсімдіктер жануар дүниесін қалпында сақтау и өсімін молайту мақсаты болғаннан кейін біз сол қызыл шаруа орманшылығының Бұғы түбектің маңынан 21-ші орамнан қырғауыл фазан әрені салайын деп жатырмыз, тұқым бағын. Соның да құрылысы аяқталды. Ол жоғарыда айтқандай тұқым бағы, бұқар тұқым бағының жаңа несімен бірге, о да 2015 жылы негіздемесі жасалып, оның да құрылысы биыл аяқталды. Енді осы қазіргі таңда бұқар қырғауылдардың алу тұқымбаққа фазанарыға жіберіп жұмыстарды жүргізіліп жатыр. Түркістан филиалының ормандары үшке бөлінген. Олар Қызыл Шаруа, Балтакөл, Шәуілдір ормандары. Мұнда бұқар бұғылары, кермарал, қабан, қасқыры, шибөрі, түлкі сияқты аңдар мекен етеді. Қазіргі таңда бізде Сырдария филиалында жаңадан тұқымбақ ашылды. Елік және бұғы тұқымбағы. Өзіміздің табиғи аумақта соның сандарын көбейтіп, айтылған қатонқарағайдың бұғысын алып келіп, өзіміздің бұғыларымен алып, санын көбейтіп, бұдан әрі көбейтуді жоспарда бар. Сырдария өзені және су қоймалары мен көлдерде жайын, сазан, ақмарқа, шортан мен мөңке балығы кездеседі. Ормандағы жабайы аңдар мен құстарды көбейту үшін парк қызметкерлері заңсыз аңшылыққа жол бермейді. Олардың жай күйін бақылап, қоршап оларды өсіп өнуіне жағдайлар жасалып жатыр. Олардың өзіндік мезгілімен тамақтандырады, жаңағы жем шөбі үзілмей, оның Түркістан филиалының басшылығымен арнайы мамандардың қолдауымен тікелей қадағаланып отыр. Және біздегі аң қорғау бөлімі бар. Аң қорғау бөлімінің бастықтары нелері тікелей осылардың браконьерство жаңағы сонақтыққа қарсы тікелей жұмыс істеп жатыр.
Бұл жерде таңынан кешке дейін телміріп отыратын теледидар жоқ. Тек қана табиғат ананың қаймағы бұзылмаған мекенінде саяхат жасайсыз. Осында экспедицияларға қолдау көрсетуге мұндағылар әрдайым қуана келіседі. Демалыс аймақтан керемет жерлер бар, демалатын, суретке түсетін, табиғат өзіміздің алуан түрлі ерекшеліктерімізбен бөлінеді. Әр туристік маршруттың өзіндік ерекшелігі бар. Көрем десеңіздер, аралайым десеңіздер, есіміз арадан айырып шық. Біздің үш филиал, сол үш филиалда жеке-жеке бөлініп, әр жақы өзінің маршруттарымен жасалынған. Оралдай, Арыс, және осы Түркістан филиалдарына. Бізде жаңа көріп өткенде бұл тұқымбағы, тұқымбағында осы арнайы маршрут істеген осы жаққа келемін деушілер, есігіміз ашық келіп, көріп кетулеріңізге болады. Бүкіл дүниежүзілік жабайы табиғат қорының ұйғарымымен бұл жерде 2001 жылы Бұқар бұғысы тұқымбағы құрылды. Тұқымбақ Қызыл Шаруа орманшылығында орналасқан. Нысан Түркістан қаласынан 32 километр, облыс орталығы Шымкент қаласынан 205 километр қашықтықта жатыр. Бұқар бұғыларын көргенше асықтық. Мейрамбек бауырымыз жол бастап келеді. Тұқымбақтың қақпасы да ашылды. Бұғылар мекені сымдармен қоршалған. Айнала биік қамал іспеттес. 332 гектар өзі мынау жер көлемі қойнауы. Соның 20 гектары қоршау ғой. Басқа бұға не якуттердің бұғы сияқты бұғыдан айырмашылығы бар бұның. Бұл оған қарағанда сұлу, сосын тез сезгіш, жылдам мыналады сосын. Сосын бұның салмағы, қадымы сиырдың салмағы сияқты салмақ 90 кила, 100 кила, 120 килаға дейін береді дәу бұқаларды. Аналықтар 70-80 кила, қадымы мықты қашар, мықты сиыр сияқты ғой. Сиырмен тәсілдес сияқты болады. Бұғы бағушылардың үйі Сырдария жағасында орналасқан. Жабайы жануарларды күтіп баптау жұмыстарына бір бұғышы мен екі көмекші және мал дәрігері жауапты. Бет тыраш бар, анай осыған бекілген айлық төлеп. Сол жігіт кеп тұрады, аймаймыз аптасына бір рет келіп, жағдайын біліп, дәрілерді әкеп береді. Уақытында өзі берілетін уақыт мерзімі бар ғой. Қашырдың алдында, көктемнің алдында жаңағыдай шек құрт дейді, не дейді сондайға әкелетін өзінің несі бар, парашют дәрісі бар сосын. Балықтың майлары бар, тағы дәрілері бар, әкеп береді өздері әкеледі, береміз, кейін барасын. Табиғатта сирек кездесетін жабайы тұяқтылар қазір Сырдария бойын еркін жайлай бастады. Бүгінгі күні бұғылардың саны 146-ға жеткен. Бұл баста келген 3 бас зоопарктан әкелген, кейін 6 басты, кейін тағы 6 бас келді. Өшіргі бейімделді, өшіргі жергілікті мына табиғи жердің шөбін жеп, өшірді өсіп жатыр. 2017-ге 20 бұзау бердік, былтыр 18 бұзау ма, сондай бергеніз 2016-та. Ол біз ақтан әкеп атқан жоқ, өшірді месіне туылып, өшірді месіне сол көбейіп, өшірді жергілікті болып, өсіп жатыр өзі, өзімен өзі. Естеріңізде болса, елбасымыз Түркістан қаласының 1500 жылдық мерейтойы аясында 8 бас бұқар бұғысын парк қызметкерлеріне сыйға тартқан болатын. Теңдесі жоқ бағалы жануарларды сақтап қалудың осындай тағылымды тарихы бар. Бұғы өте секемшіл, сақ жануар. Тек Мұсахан Шереханұлының шашқан жеміне келеді. Қыс жақындаған сайын тебіндеп жайылатын жабайы жануар ерекше күтімді қажетсінеді. Азанда жем салынады, кешке сағат 5 пен 6 арасында жем салынады, 2 метр жем салынады, сосын су құйылады. Қазір жем шөп салынбайды, қысқа қарай шөп салынады. Қысқа қарай мезгіл азанда кешке ол жиналған шөпті шашамыз. Өзіміз сол екі баламен үшеуіміз сол қызмет жасаймыз осы бұғыға. Мысалы мынау енді көктем уақыт, күз уақыт сосын мына қашарға қарсы жаңағы витаминдер әкеледі. Соны аралатып жемге береміз сол. Балалар былай укол салып науға не алмайды, ұстатпайды. Дикий болған. Әзірге жабайы тұяқтылар адам баласын жанына жолатпақ түгілі, көргеннен қаша жөнеледі. Алдағы уақытта шаруалар бұл бұғыларды қолға үйретпек. Оны үйрету деген қолда бар, бірақ ол қанша дегенмен дикий жабайы аң ғой, үйрену қиын. Бірақ үйренеді, үйрену қиын да. Бірақ осының өзінің қорғанышын жүргенде үйренді ғой бұрынғыдай емес. Адамға жақындайды, бір адамнан қашпайды, күніге бір адам кіріп шыққасын, соған үйреніп қалған өзі. Адам көбейсе шамалы о бүйтіп тұрады. Еркін өмірге әбден бейімделген бұғыларды сырттан бақылап отыру үшін табиғи парктің ішінде бейне камералар орнатылған. Буаз бұғыларды күнделікті қадағалап отырады.
бұл аса құптылықты қажет ететін жауапты жұмыс. Бізде камера бар, қойылып қойған үш жерде. Біреу суға, екеуі жемге, біреу ішкі бақылау, біреу сыртқы бақылауда. Соны өзі қазір көрсеттір, келген уақытта, қай уақытта келген бәрін несі бар, өзі көрсеттір, шешілісі бар, айы бар. Келген уақытта түсіп тұрады, түнде түсірмейді, бірақ күндіз түсіреді. Оны айына бір рет апарып, анаяқтан тексеріп, көріп отырады. Таяу арада паркте тоғай бұғыларынан бөлек, Сырдария қырғауылы мен Сібір елігі қолдан көбейтілмек. Ол үшін өзен бойынан тағы да арнайы тұқымбақ ашылмақ. Алматы облысы іле өзенінің бойынан сояқтан негіздеме бойынша сияқты алу керек болады. Ол туралы да жұмыстар жүргізілді. Алматы облысының табиғи ресурстар басқармасы арқылы байланыс жасалып, оны да алудың жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оны биыл болмаса 2018 жылы қаңтар, наурыз аралығында әкеп жібереміз бөлі. Парк аумағында жыл соңына дейін аң құс атуға мораторий жарияланған. Қырағылық пен күзетті күшейтудің арқасында қазір Сыр бойында қырғауыл саны 5000-ға жуықтады. Енді көбі қырғауыл асылмай тұрады. Бұл елік бар, жабайы елік бар. Бұрада біз кегелі бар, бар өзі көп жабайы осы жерде жүрген. Бұл енді мына тоғай қорық болғасын, осы жерде паналап ұшылған кезде сырттан атпайды, ішкеде кірмейді, атпайды болғасын, осы жерде көп өткені. Тиші да, тиші нара, тиші болды. Оның үстіне сондай не ашыватыр, тағы қырғауыл питомнигін соған асыраймыз деп жатыр ғой, бірақ бұраға салынған жоқ, мына жақтан салынды, келешек соны қолға алайын деп жатыр. Табиғи парктің Түркістан филиалында қонақ жайғасатын мынадай бағасы арзан шағын үйлер бар. Қонақ үй тектесі үй ішінде жақсылап демалып, көңілді уақыт өткізе аласыз. Осы қазіргі таңда осы филиал аумағында осы демалыс аймақтарын туризм саласын дамыту мақсатында осындай ағаш үй салынды. Ағаш үй барлық жабдықтармен жабдықталған, міне ас үй, ас үйде 6 адамға арналған арнайы приборлар дейміз ғой, дайын. Келіп демаламын деушілерге дайын, міне тоңы, салқындатқышымыз бар, телевизор, дивандар келіп демалып, жаңағы аралап кеп алуға болады. Ал жоғарыда айтатын болсақ, жаңағы демалатын орын. Келіп, бір семьяға келіп, жақсылап демалып, осы табиғат тамашалап кетуге болады. Бір күндік сапарымызда тамылжыған табиғат аясында паркке қарасты туристік нысандарды тамашаладық. Бұхар бұғысын жақыннан көру біз үшін зор қуаныш болды. Алған әсерімізді сөзбен жеткізу қиын. Мұндай кереметтерді тек көзбен көру керек. Қазақстанда 1400-ден астам туристік фирма қызмет етеді. Бәсекелестік болған сайын сапалық көрсеткіштер арта түседі. Нәтижесінде Қазақстанның дәл осындай ғажайып жерлерін тамсана қызықтайтын, жалықпай аралайтын туристер саны еселенері анық. Осымен Түркістанға жасаған сапарымыз аяқталды. Біз өздеріңізбен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Жақсы күндерде жолыққанша қайын.